Хайырлы кеш НТР каналында яңалықтар топшыруы студияда Альбина Валиева бүгінгі шаралышының тәп темалары. Сирена тоушы яңғырады. Түбенкамда холыққа хабар ету системасын текшірділер. Социаль объектлар ішенлігі білен тонышты. Бүгін егерде балалар нендер яңа сөздер кілтелер екен, осылда негізі қалса тілін сақлабыла. Рамиль Мулин Афанас ауыл жерлігінде көшме отырыш өткерді. Өзлері үшін оңайлы орында тауыш берешекләр. Мобил сойлаушы сервисі бойынша ғоризалар қобыл етілі. Жылы сөзлер, шешеклер, концерт. Хәрбилерінің яқынларын 8 март бейрәмі білен құтладылар. Хош келесің, Рамазан. Ораза тұтық, езгілік қылық, Аллахқа яқынайық. Күн темысы топшыруының қунағы Соли Хазрет Ибрахимов. Бүгін Түбенкамда сирена тоушы яңғырады. Бұл нинди де болса, ғадаттан тыш хәл келіп шықты деген сөз түгіл. Бары тек шәһәрнің хәбәр ету системасы әзірлігін текшіріп қарауды. Кесету сигналын 10 сағат 40 минутта қобыздылар. Сирена тоушы ишіту білен телевизор яки радионы қобызырға керек. Мәғлүмәтіне ғойлы ағзаларына һәм күршілерге жеткіру сұрала. Бұл уақытта тынышлық сақлау мұхим дей білгішлер. Мұндай текшірулер елға 2 тапқыр март һәм октябрь ойларында өткәріле. Күн үзәк проблемалар көтерілді, тіләк тәқдимнер яңғырады. Түбенкама муниципаль районы башлығы Афанас ауыл жерлігінде көшме ұлтырыш өткерді. Бүгінгі күнде ұлы Афанас мәктебінде түрлі милеттегі 330 бала оқи. Оларыны бірлештіруші шаралар дойми рәуште өткерілі. Рамиль Мулин бинаны да қорап шықты, спорт залы һәм қойбір кабинетлар ремонтқа мұқтаж. Балалар бақшасы ісе яңа тіс алған бірде тізіклендіру өткерілген. Үш сефер барышында Түбенкама районы башлығы мәдениет йұртында да болды. Хәрбилерге ярдәм көрсәткән ауыл халқы белән аралаша, оларға рәхмәт сүзләр жеткере. Китапханәгә дә кереп чыга, мында туған тілне үстерү һәм саклау юнәлешендә зур эш башкарыла. Татар тілінде де бик көп сөздер өзгерді. Әлбетте. Әйе, шуан көрі ол ғасыр сайын әкіріне өзгері, оңын құрқыра керек ме? Бүгін егер де балалар нендер яңа сөздер кіртелер екен, осылда негізі қалса тілін сақлабыла. Егер де біз аларға бүгін енді классик тіліне, мәселен, инглиз тілінің де үш не бар, ысулы бар. Бар классик инглиз тіліне, оны білер үшін 18 мың сөз керек. Бар терен білу инглиз сөзін, анда 3 мың білер әтеш. Міне 3 мың сөз білен сөйлеше BBC радиосы. Әбар американский английский. Анда 500 сөзді. Түбенкамда мобил сайлаушы сервисі енеден ішілі бошлады. Оның ердемі білен шәһәрдәшләр прописка бойынша түгіл ә өзіне оңайлы болған орында тауыш бере ала. Әйтек, кімдір командировкаға, ялға кеткен, яки хастаханада да олана. Сайлаушылар олдан ғориза язарға тиеш, мұны 11 мартқа қадар дәулет қызметлері порталында яки көп функциялы өзекте ішлерге мүмкін. Бүгіннен ғоризалар сайлау участокларында да қабыл етіле. Халықны 3 күнәрінде кешкі 4-тен 8-ге қадар, Ялхан Бейрем күнәрінде иртәнге 10-нан күндізгі 2-ге қадар күтіп қалалар. Сіздің тәсілер яңалықларығыз, ортақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз біздің WhatsApp номері 8-917-93-76-077. Хәрбилерінің туғанларына рәхмәт сүзләрі концерт һәм шешеклер Түбенкамда мақсус хәрби операцияда қатнашушыларының ғойләләрін құтладылар. Бейрем халықара хатын қызлар күніне бағышланды. Чараға солдатларының әнилері, тормыш иптәшләре һәм әбиләре шақырылды. Иң матур мезгілеріні біргеләп қарайық. Сегодня
Золда харбилернің йоқынары, әнилері, тұрмыш иптешлері, әбилері, біреулернің улы, икіншілернің ире, үшіншілернің ынығы мақсус харби операцияда қотнашалар, батырлар шаваттаны соқлайлар. Бейремге халек болған солдатларының ғойлелері де шоқырла. Рамиль Мулин гүзел затларыны йоқынлашып келуші 8 март білен қытлады. Рахмет сөзлер жеткірді. Шушы келешегіні сақлаған екеттеріміздің сау сенемет қайтуларын өмет қылып дұғада болып. Шынында олар бүгін батырларымыз. Хәм сізге ихлас күмілден рәхмет олар білен болғаныңыз үшін. Оларды қолдан келіп, құплап оларға енді өзіңіздің жоныңыздың жылысын жіберу үшін. Шоң көрі енді бір құсау сәлемет есен емін қайтып олар білен жиңгіні қуандырға насып болсын. Харбилернің ғойлелері үшін еш томашашы театр артистлары шығыш осады. Труппа «Осторожны женщины» спектаклін қойды. Бейремге 800-ден орты кіші шоқырылды. Шулар орасында уларын әвған хәм чечен суғышында юғалтқан әнилерді бар. Бек зор рахмет бізіне шушында шоқырған үшін. Біздің үшін бұл бек мүхим, бізіне ұнытмайлар. Шынке бізнің ерлері біз суғышта. Олар қазір дәулет үшін суғышалар. Біз енді бізнің көңіліні көре білген үшін бек зор рахметлер. Әйтесі біз келе, біне біз бірге ерімнің әнісі, қызы білен келдік. Мен рахметлі бұларға бізді ұнықмабыларына, бізді шақырып шылай көрмәсі көрмәліне. Солдатларының ғойлелері ұйыштырушыларға рахмет сөзлері жеткірді. Бір жылы сөз көңілінің азлы, тірек бола, ауыр уақытта де харбилерінің яқынары. Яңалықлардан соң күн темасы тапшыру эфирға шыға студия қонағы Түбән Кама районы имам мұхтасибі. Салих Хазрет Ибрахимов Рамазан ойы турында сөйлер. 11 мартта мұсылманнар уразаға кіре. Онысы мәшітлерді бірінші тарауих намазы оқылашақ. Ифтар кешелері, езгі ойының өзіншеліклері, ураза тұту тәләпләрі турында Салих Хазрет тәфсиләп сөйлер. Программаны қарамай қалмағыз. Ураза тұтык, изгілік кылык, Аллахқа йоқынайык, біздің қаліплеріміз, үйреклеріміз пакылансын, хам бір-бірімізге йоқынырақ болық. Әгер сізге яңалық шаса, есе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, хамертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылы бара. Бүгінгі мінәшулар, есен, емен болығыз.